Қарағанды облысында 8 ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшелігіне қабылданды. Олардың есімдері қарашада Өмір тұр атты поэзия кешінде белгілі болды. Шараға елге аты танылған арқаның ақындары қатысты. Жек көрем итті, алысып жүрем, шабысып жүрем қағынып, сайындаланың тағысымын мен, не деген ғажап тағылық, шауып түсемін құшағысымды сыйғыза алмай ішіме. Adamın almaz bıçağı sındı, rızamın az ütsüme. Бұл поэзия кешін Қазақстан жазушылар одағы Қарағанды облыстық филиалы қалалық әкімдіктің қолдауымен ұйымдастырды. Оған Алаштың Ақсұңқар ақыны, Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері Серік Ақсұңқарұлынан бастап, арқадағы кейінгі толқын түгелдеріліп қатысты. Өлең оқылды, ән шырқалды. Бір нәрсені ескере кету керек, бұғанға дейін Майқұдықта, осы Майқұдықтың мәдениет үйінде бұндай поэзия кеші өтпеген. Жеке адамдардың шығармашылық кештері өткен әрине, бірақ дегенмен Қарағандылы ақындардың басын қосқан мұндай шығармашылық кеш өткен жоқ. Болашақта бұдан да ауқымды болады деп әзірге жоспарлап келісіп отырмыз. Поэзия кешінде 8 ақынға Қазақстан жазушылар одағының билеті салтанатты түрде табысталды. Олар Нұрлан Әбілдин, Валерий Ковалев, Жәлел Шалқар, Нұрдос Кәрім, Ерғанат Кеңесбек, Мақсат Күземхан, Әділет Шөпен, әріптесіміз Ерік Нарын да одаққа мүше болды. Мүшелік билеттерді табыстау үшін Қазақстан жазушылар одағы төрағасының бірінші орынбасары Ақберен Елгезек арнайы келді. Осы Қарағандыдан 15 тей ақын жазушының өтініштері бізге келіп түскен жазушылар одағына, соның 8-і біздің секретариаттан өтті. Ол да болса үлкен жетістік деп білемін. Жазушылар одағы қашанда ұлылар шыққан осы мекенге үнемі назарымызды айрықша салып отырамыз. Қашанда Қарағандының біздің республика бойынша әдебиеттегі алар орны өте айрықша. Бұл Қазақстан жазушылар одағы Қарағанды облыстық филиалының ұйымдастырып отырған 3-ші поэзия кеші. Филиал төрағасы Жанат Шаңқаштың сөзінше, алда әлі жоспар көп. Ол ұлттық рухты жаңғыртуға себеп болатын осындай маңызды шараларға қалалық әкімдіктің қолдауы артып келе жатқанын атап өтті. Мақсат Бисенаев, Ерік Нарын, Нұрсұлтан Исаев, Назым Серік, Сарыарқа телеарнасы.